мен Закирова Динара Фахимовна, Абай Бернс Ахметов атындағы Көкшетау университетінің аға оқытушысы. Бізде келесі сабағымыз жолдама хат. Жолдама хат. Жолдама хат дегеніміз не? Жолдама хат құжаттар хатпен бірге қоса жіберіліп отырғандығы туралы адресатты хабардар ету үшін жиі қолданылатын құжат. Жолдама хат қандай да бір құжаттың жөнелтілген жөніндегі фактын уәліндіра отырып жіберілген құжаттардың сақталуына бақылайтын сенімді әдіс болып табылады. Жолдама хат жіберілген құжаттар жөнінде түсінік беру үшін немесе қосымша мәліметтер ендіру үшін, атап айтқанда құжаттың орындалуы, мерзімін көрсету, кешігу себебін түсіндіру, күрделі жайттердің түйін аңғарту тағы мақсаттарда байланысты әзірленеді. Қалған жағдайларда қандай да бір ақпарат жеткізу міндеті көзделмейтін болса, жолдама хат дайындаудың қажеті жоқ. Жолдама хатты мәтіні өте қысқа әрі тақырыпсыз жазылады. Жолдама хаттар құжатпен бірге жіберілетін қосымшаның немесе қосымшалардың құрамы, мазмұны, көлемі, саны жайлы мәліметтер көрсету үшін жазылады. Бұл хаттар көрсетілген ақпараттың дәлелдігімен ерекшеленеді. Жолдама хатқа мекеме басшысы қол қояды. Хатты жазып отырғанда онда келтірілетін фактілер мен айтылған мәселелердің маңыз мазмұнына ғана емес, өзіңіздің оны қалай беріп, жеткізіп отырғандығыңызға да назар аударыңыз дейді. Әрбір хат жазғанда қалыптасқан стильдік ауытқымаған жөн дейді. Жолдама хат белгілі құжатпен қосымша жіберілетін немесе қосымшалардың құрамы, мазмұны, саны туралы ақпарат беретін хат. Құжат қосымшаларының құрамы, мазмұны, саны туралы ақпарат дейді. Мысалы, жолдама хат. Алматы қаласындағы көлік тасымалдау бөлімнің бастығы Нуровқа жолдама хат. Мысалы, құрметті Рысбек Омарұлы. Сенгір фирмасы көлік тасымалдау бойынша жылдық есепті жолдайды. Есеп қосымша тіркеледі. Қолы қойылады күнін Нұрахметов. Келесі бізде сұраныс хат. Сұраныс хат дегеніміз не? Сұраныс хат белгілі бір мекемеден керекті ақпаратты немесе құжатты жіберуді сұрау мақсатында жазылатын хат. Сұраныс хаттың құрылымы, бланктың штамп реквизиттері, мекеменің толық аты, мекеме басшысының қызметі, аты жөні, мәтін, ұсыныс хат иесінің қызметі, қолы, аты жөні тегі жазылады. Сұраныс хаттың мысалы үлгісі. Мысалы, Халықаралық бизнес академиясының директоры профессор Балықбаевқа. Бұл жерде мысалы барыс септігінің жалғауы жалғанады. Сұраныс хат. Гумилев атындағы Еуразия университетінің ректоры сізден менеджмент мамандығының үшінші курс студенті Есдәулетовтің Гумилев атындағы Еуразия университетіне ауысуына байланысты жеке құжаттарын жіберуіңізді сұрайды. Оқу бөлімінің басшысы бұл жерде қолы қойылады ерлік ұлы. Келесі бізде ұсыныс хат. Ұсыныс хат мақсаты нақты тұлға, жеке тұлға немесе ұйым, кәсіпорын, мекеме, заңды тұлға туралы объективті және әмбебап ақпарат беру. Әдетте ұсыным хат бұл қызметкерлердің немесе оқытушының студент туралы жеке куәлігі. Әдетте ол ғана белгілі бір немесе кез келген әулетті адамға ұсына алатынына кепілдік береді. Ұсыныс хат қызметтердің белгілі бір қызметке ұсыну және басшыға жазылатын хат. Ұсыныс хаттың құрылымы бланк штамп реквизиттері, мекеменің толық аты, мекеме басшысының қызметі, аты жөні тегі, мәтін, ұсыныс хат иесінің қызметі, қолы, аты жөні тегі жазылады. Мысалы, ұсыныс. Көкшетау қаласы Қазақ мемлекеттік басқару 15-ші академиясындағы экономика саласы бойынша білім жетілдіру институтының директоры Манаповаға ұсыныс хат. Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің ректоры, экономикалық теория және кәсіпкерлік кафедрасының аға оқытушысы Гүлнар Алтайқызы Қожахметованы 2000 жылдың 4-13 желтоқсанға дейін экономикалық
пән оқытушыларының білімін жетілдіру курсына жібереді. Университет ректоры профессор қолы қойылады Сәрсек Кейф. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға үлкен рахмет.